Исәнмесез, дуслар, сезнең каршыгызда мин Гөлнәс Әфәрова һәм без мин тапшыруын башлап җибәрәбез. Тапшыруның беренче чыгарылышыннан соң сезнең программада ничек катнашырга була? Катнашу түләүлеме? Хатларны кая язырга ише сораулар иелеп килә башлады. Беренчедән, тапшыруда катнашу тулысынча бушлай. Икенчедән, барлык хатларыгызны ни өчен үзгәрергә теләвегезне язып, фото сурәтегезне беркетеп, менә шушы электрон адреска җибәрегез. Бүген мин тапшыруының героинесы Алсу. Нуруллина Алсу Рафаэль кызы, 36 яш. 1982 елның 22 февралендә Лаеш районы Кымлы Кавал авылында туган. Хәзерге вакытта Казанда яши. 36 яшьлек Алсу безнең игътибарыбызны үзенең язмышында булган вакыйгалары белән җәлеп итте. Моннан 5 ел элек Алсу тулы гаиләле булган. Гаилә яңа йорт алырга планлаштырып йөргәндә, ире шул йортны карарга дип Лаеш ягына таба юл тота. Ләкин кире йөнә әйләнеп кайта алмый. Юл хәләкәтенә очрап үлә. Алсу өчен бу йөрәк изгеш хәбәр була. Тик ул әти-әнисенә таянып яшәвен дәвам итә. Ләкин күп тә үтми, 3-4 айдан, уйламаганда, көтмәгәндә, Алсуның әтисе дә аварияга очрап үлеп китә. Яраткан кешеләреңне югалтканнан соң ничек яшәргә? Каян кешеләр табарга? Бер үзе 10 яшьлек улы Кәримне тәрбияли. Әнисе Гөлфияне тормышындагы иң төп таянышы дип атый. Исәнмесез, Алсу? Исәнмесез. Мин Гөлназ булам. Алсу. Танышыма бик шатман. Сез Алсу, сезгә 36 яш һәм сез мин тапшыруына үзгәрергә дип килдегез. Әйе, дөрес. Үзегез яздыгыз мохадны, кемдер яздыртты, мәйдәгез дөресен әйтегез әле. Юк, мин үзем яздым, үземнең теләгем булды сезгә язырга. Минем үземне үзгәртәсем килә тышкы кыяфәттән. Сезгә менә тышкы кыяфәт ошамыймы? Хатын-кыз бит инде үзендә гел гаеп таба. Шуңа күрә инде үзгәрәсем килә. Молодец, син теге-теге ялтырап торасың, шулай үзгәрәчәкмен дип, мин телим дип. Ә менә синең тормышыңда булган авыр хәлләр турында да искә төшереп алсак, әйтим, авыр булса да. Беренче вакытта, иремне дә күмгәч, мин бөтенләй яшәү турында оныттым мин. Минем яшьчеләрем дә килмәде, мин бөтенләй бала турында оныттым. Минем кайнана, минем әни карыйлар. Ул ашаткан, аның киемнәре жуылган, аны турында мин бер чылмадым. Но мин үзем турында бөтенләй оныттым. Бер вакытны мин төш күрәм. Мин иремә әйтәм: «Рөстәм, минем яшьчеләрем килми, син мине үзеңә алып кит әле, минем синең янында буласым килә. Мин синнән башка бөтенләй яшәүгә мин белмим», диеп. И шул вакытта ул миңа әйтә: «Алсу, ятсыз син», дип әйтә миңа. «Син бөтенләй эгоист, үз-үзеңне ярата торган кеше икәнсең. Син бит инде уйларга тиеш, синең бит балаң бар». Шул вакытта уянып киттем дә и уйлый башладым. Күземнән яшьләр ага, үзем уйлыйм. Дөрес әйтә икән бит ул, мин бит эгоист кеше. Мин бит үземә авыр икән. Инде шуңа күрә минем яшьчеләрем килми. Балам турында бөтенләй уйламыйм икән. И шул вакытта мин үз-үземне кулыма алып, бала турында баланы үземә алып килеп, яңа тормыш башладык. Без төрле секцияларга йөри башладык, киноларга йөри башладык. Ел ярымнан соң әзрәк кенә мин ачыла башладым. Авыр вакытлар башлангач инде, без улым белән гел әтисе янына зиратка йөри башладык инде. Мин үз әтимә, аннары аның белән үз әтисенә барабыз. Миңа улым әйтә: «Әнием, син түз, илысың килсә дә, син тешләреңне кыс та, түз», дип әйтә иде. 5 яшьлек бала сүзләре бу. Әйе. Ул миңа әйтә: «Мин бит синең янында мин бар, мин синең тәргешең дә, тормышның нуры да, син минем өчен яшәргә тиеш», дип әйтә. Әйтә иде ул миңа. Кәримгә без хәзер сәлам юллый алабыз. Ул безне карыйдыр, әйме? Әйе. Кәрим улым, сиңа бик зур сәлам. Мин сине бик яратам. Син минем тормышымның яме. Кәрим, әнигезне без бүген үзгәртәчәкбез. Тышкы кыяфәтендәге үзгәрешләрне Кәрим дә һәм безнең тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз да тиздән барысын да үзләре күрә алар. Шушы яраткан якын кешеләреңне югалткандан соң ничек яшәргә, каян кешеләр табырга? Мен нәкъ шушы хакта сөйләргә дип без әлеге тапшыруга Ирек хәзрәтне чакырдык. Ирек хәзрәт, әссәләмә галәйкум. Уалейкум сәлам, рәхмәт. Рәхим итегез, утырыгыз. Рәхмәт. Якыннарыңны югалткач ничек яшәргә, каян кешеләр табырга? Сез аны дини яктан безгә аңлатып күрсәтсәгез иде. Ауз билләһи мин шайтан аҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Дөрестән шундый бер ул бөтенебез белән булачак, мин сезнең кайгыгызны уртаклашам. Аллаһ субхана ва тааля Коръан Кәримдә безгә шулай ди: «Астауз билләһ, куллу нафсин заикатул маут,
бүтін жан иәләрі, бүтін кішілер, бүтін жанлы әйбірлер, хайванлар, кішілер, алар бір күні өлімін татасшақлар. Хәм біз енді мұсылманлар боларақ, ол бізнің тәқдиріміз, біз тәқдирге ұшанабыз, біз анарға риза болыра тиеш. Тұрмышқа қарасақ, тұрмыш ол бір күнлік. Әгер де мына кеше қарасақ, мына әлі кешегі ғана туған едік, бүгін де мына бұл яшта, ертеңгі нәрсе болашағын біз білмейміз. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Біз Аллаһ Тәаладан келдік, һәм Аллаһ Тәаланың үйіне қайтабыз деп айтабыз. Бұл дүния мәңгі болмаған, фани болған дүния. Шуңа күрә мына Аллаһ Тәала енді сізге көркем сабырлықлар берсін. Біз енді өзіміздің шырағымызда әтелерімізге де, әйелерімізге де, туғандарымызға да яқын болсын, ирак туғанымыз болсын, аларны һәрдайым вақытын шулай дұғада ташламасқа тиешлі. Ол біздің істімізде бұрыш болып тұра. Ол бар тек молалар үстінде түгел, бүтін жәмғият үстінде. Ки әгер де кіші итағатта болса, Аллаһ Тәаланың рахметінде болса, ол вақытта бәрекетлі бола. Бұл дүнияда, ахиретте иншалла. Хәм сыңғы сылушыларбыз де, кімде кім сыңғы сылушыларыбызда мына сыңғы сылушылар келген вақытта ля иляха илляллах Мухаммад расулласын айтса, ол жәннәтнең ачкычын алан була. Инде сезгә сыңым Аллаһ Тәала күркәм сабырлыклар бирсин. Хәм халал җифтегезендә, хәм әтиеңләргезендә дуадан ташламагыз. Хәм һәрдаим вакытны аларны истә тотыгыз. Үзегез дә бәхетле булырсыз иншалла. Ассаламу алейкум, рахматуллаһи ва баракатуһ. Амин шулай болсын, Алла берса. Ири хазрат, бик зур рахмет сізге келуіңіз үшін, оңлатып кетуіңіз үшін. Шынлап та алсу, дұғаларыбызды қылып, шулай бит өлгендерді еске алып, яшек алар һәр вақытта біздің көңілімізде. Ләкин алға таба яшерге керек. Хәм сені алда алсу, өзгеріш этаплары күтә. Анда шын профессионалдар командасы сені өзгертергә әзір. Киттікме? Қарағыз әлі, нәрсе айтырсыз? Шыннан да әнеке, біз хаман бір түрлі типаждағы қатын-қызларын сойдыбыз. Біз бит өзгерішлерге мұқташ қатын-қызларын әзілейбіз. Аның фигурысы бик матур, ол шын қыз қатын фигурысы аның. Құркәм езілі татар қатын-қызы деп әйтір едім мен. Ғымыми акцентларыны да шуңа ясырға боламы кияш білін. Шешін мен қалса, әзгіне кесіп тігі артық қабартмышағына. Яңа образ тудырамыз. Дуслар, исәнмесез? Бу безнең төп героинебыз Алсу. Таныш булыгыз. Исәнмесез? Алсу, утырыгыз. Утырыгыз, әйдәгез, хәзер без сезне танышабыз. Алсу, сезнең каршыгызда шен профессионаллар командасы. Безнең стилист Лениза Черскова, шеш хавес стилист Ильнас Кадыров һәм визажист, ягъни бизәндерүче Ләйсән Хайдарова. Мин, хәзер без монда әлбәттә команда белән киңәшләшәчәкбез. Мин шешегезне ничек турай тора идем. Бераз кистер идем һәм аңа ачык төсләр эстер идем. Яз бит, әйме. Сезнең күзләрегез ойны, сезнең әнә йөзегез асылланган һәм шуңа күрә инде менә самимилек, яшьлек истесе килә кыяфәтегезгә. Ләкин минемчә аңа кыска шеш килешмәячәк. Юк, без кыска әйтеп килеш кисмәячәкбез, чөнки Алсуның шешләренең менә шеш төзелеше ул бик юан һәм дә алар пористый шешләр, әйме. Теге таралып, күпереп китәләр. Кыска әйтеп киссәк, аның шеше тагын да күпіріп, қабарып кетер еді. Хәм дә Алсуға ол тағын да масса берер еді, әйме? Мына ұшылары да нашарғына былай бек нық кибіп кеткен шешілерінің ұшылары. Құтылырға керек. Әйе, шуңа күрә оларды енді біз кесіп ырғытырбыз. Ләйсән, көріп тұрабыз Алсу арыған қияфетте, әйме? Ләкин аның мына йөзлерінде шежиршік жоқ, шуны шатландыра. Шулай бит? Терісі бик әйбәт. Біз сіздің белән бүгін күндізгі макияж турында әзгіне сөйләшіп кетербез. Алсу, демек, өзгерішні иң бірінші этаптан, яғни косметологтан башлап жіберек. Хөрмәтле хатын-кызлар, исегездә калдырыгыз. Җыерчыклар белән алар барлыкка килгәч түгел, ә барлыкка килгәнче көрәшә башларга кирәк. Бүген без героинебез Алсуның йөзенә, бит тиресенә альгинат битлеге ясарбыз. Мин дөрес әйттем майны. Әйе, бик дөрес Гүлназ. Без бүген альгинат битлеге ясыйбыз. Исәнмесез. Алайса мин Алсуны синең кулларга тапшырам, Алсу, ятыгыз, әйме? Ә мин киттем.
Алсуға мен дымландыру һәм тукландыру өчен альгинат битлеге сайладым. Дымландырудан һәм тукландырудан тыш, бу альгинат битлекләре коллаген җитештерүне яхшырта. Җыерчыкларның тирәнлеген киметә һәм бит төсен камилләштерә. Альгинат маскаларны бит тиресенә генә түгел, бөтен тән тиресенә дә ясыйлар. Альгинат составына С витамины кушылган очракта, мондый катнашма тиредәге пигмент топларны бетерергә сәләтле. Имбир белән альгинат X1-гә кушылып, бит тиресендәге бетчеләргә каршы да көрәшә алалар. Альгинат масканы бит тиресенә тидерүгә 5 минуттан соң тире тартыла башлаячак. Бу процессны профессионаллар пластификация дип атый. Бу масканың күләме кичерәеп, ул күпмедер вакыт тазын қатып кетіп, битнің көшірмесіне әйләнуі дегенін аңлата. Мұнды битлікнің оңай нәтижесін көру үшін кемінде 4-5 процедур ұзарға кеңеш етілі. Альгинат маскыны шулай үй шартларында да ясап бұла. Альгинат порошогы даруханаларда сатыла. Тек бұл қушылманы ясау әлі ярты іш, аны бит терісінде дұрыс етіп, тидіре де білерге керек. Лениза, хәзерге вакытта Алсуға яңа киемнәр сайлый дип уйлыйсызмы? Ялгышасыз. Безнең стилистыбыз Алсуның гардеробына күзәтү ясый. Алсу, син нәрсәләр алып килдең монда? Нинди күлмәкләреңне элеп-элеп куйдың? Көндәлек киемнәрне алып килдем һәм бәйрәмнәргә кия торган күлмәгемне алып килдем. Лениза, кайсысын менә хәзер үк утка чыгарып яндырырга була? Алсу дөрес киемнәрен сайлый. Бәлки ул качествога бик нык внимание бирми. Чөнки, менә бу күлмәк, ул синтетика. Монда кирәкмәгән стразалар. Менә бу ялтырауыкларны мин йолкып-йолкып бәрәсем килә. Мин ялтырауыкларны күлмәк ярамыйм. Менә бу күлмәкне мин алып атыр идем. Шундый ук синтетика. Ул карагыз әле, менә монда астында бит әле. Таш та ябыштырып куйганнар, страз турында онытмаганнар. Астында, күлмәк астында. Нәрсәгә кирәк ул анда? Ягабызмы? Ягабыз. Ягабыз, алып чыгабыз да ягабыз. Менә бу бик әйбәт комплект. Заманча, яшьләр өчен. Ул аны хәзер дә кия ала, пиджак белән дә кия ала. Шалбарны. Шалбарны. Менә бу свитерны ул джинсы белән дә кия ала. Бу свитер миңа да ошый. Әйе, аңа кирәк шундый объемный өскә кием. Алсу, әйдәгез, сез безгә киеп күрсәтегез әле күлмәкне. Менә Лениза килешми дип әйтте бит, тиме сезгә? Әйе. Әйдәгез, менә шушы. Бу күлмәк миңа гомумән дә килешми, карагыз әле миңа. Я гомумән килешмәс. Алсу, сездә ничек кирәк тора икән бу? Хәзер барысын да күрер, әйдәгез менә. Үтегез дигәндә һәм киемне торабыз. Лениза, ә минемчә, Алсуның менә күлмәкләре менә бу биленә бик киңәеп китә, әйме? Ул бу форманы дөрес сайлый, чөнки аның асты киңрәк һәм ул шул асны капларга тырыша, шулай бит? Аның шундый фигурасы һәр вакыт киенгәндә аңа кирәк билне өскә күтәрергә. Озынайтыр өчен аяклары, әйме? Әйе. Хатын-кызның 5 тип фигура була. Менә безнең Алсуның груша силуэты. Асты киңрәк, өсте таррак. Шуңа күрә аңа ярый шундый массивный оверсайз бүгенге көндә модный киемнәр өстенә киергә һәм кара төстә аска. Безнең Алсу өчен миса буларак менә шундый хатын-кызлар. Бу Риана, бу Кристина Агилера. Алар ничек киенсә шуны кабатларга. Әйе. Җиңләргә объем ясарга. Һәм аңа ярый принт өскә. Кабарып торган итәкләр шулай ук караңгы төсләрдә оппак өсте белән бик яхшы күренер. Яхшы пропорция ясар. Аннары аңа менә шундый комплектлар ясарга мөмкин. Кара төстә плащ һәм аксессуарлар. Яңа образларын без бераз соңрак күрербез, ә хәзер Алсу безгә үзе алып килгән киемнәрне киеп күрсәтер. Алсу, сез әзерме? Әзер. Без сезне көтәбез. Минемчә, бу күлмәк Алсуны тагы да зурайтып җибәрәйме? Монда бөтен нәрсә күпергән Алсу, монда нәрсәндер шиңдерергә кирәк, алып батырга кирәк. Ул бәләкәй хатын түгел, миниатюрный, худенький. Аңа кирәк бәләкәй генә үз фигурасын женственныйрак ясарга. Алсу, минемчә, сапогиларын да сезгә бүтәнне сайларга кирәк, чөнки алар ничектер аягыны киңәйтеп күрсәтәләр. Ну инде үткән заман дияргә дә булаймы? Яисә батфорт булырга тиеш инде ул озын аякка. Яисә минемчә, бәлкем кыскарак калтырны сайларга кирәк. Алсу, килегез әле монда. Анас, мин беләсең нәрсә сиздем, Лениза, син игътибар иттең микән? Алсу үзенең аскы ягыннан ояла.
Димек, сені қанағатландырмай бұл фигура? Конечно, шуарға мен мұнда да келдіңді. Шуарға келдіңді. Но сенің білесім, шешінігіне ұйосап, кейініп күнә түгі сен ябығырға керек, Димек. Но алсы, сен қойшаннан ябыға башылай шақсын? Не, иртеге енді ола бірсе башылайым. Бүгіннен? Ярай, бүгіннен. Иге қойтқаш, бірнес ошамайсын. Біз маникюр-педикюрға барық, шынки Лениза енді яңа образдар сайлап көйді тезден, сіз аларыны енді яңа тұшқы қиафетті кейіп қорғалашақсыз. Кеттік мі? Кеттік. Кеттік. Нешігінде мен тапшыруы Зәринеге кірмеші қолсынды. Алсы рахимет, отыр әлі ғорындыққа. Біз бүгін сенің қоларыңа парафинотерапия ясайшақпыз. Бұл өзіне көрі спа процедура башта. Скраб сүртәбіз, анан сұң май, анан сұң... Нәрселенді зәріне? Парафин. Анан сұң парафин. Алсын сені рәхәтләніп, ял ет қоларың тағында емшарып, матурланып кетер. Біз кетті Гүлназ Қадыров білен шәш бұяу ясай тұрамыз. Нәрсәсің ол парафинотерапия, қаманы кімдерге үшілерге кенеш етілі. Парафинотерапия ол 55-60 градусқа қадар жылытылған сұйық парафинға қолларыны тығып, оларыны хауа өткерме тұрған пленк күбілеттіріп, 20-30 минут дауамында отыру. Жылы парафин қол терісінің үскі қатламын емшортып, тері көзенеклерін ашып жібәрі. Әлігі дым білен қол терісіндегі токсиндер шыға, қан еріші яқшыра. Нәтижеде қолдағы жиыршықлар тартыла, тері дымлана. Косметологияда парафинотерапия бик югары бәйеләне. Әлеге процедура косметологик проблемаларны хәл итү белән берәттән кулларны дәваларга да сәләтле. Бу процедураны эшләү кайсы очракта киңәш ителә? Кул тиресе куры булу, кул тиресендә пигментация күзәтелү, артрит, артроз, куллар туңу, тырнакларның икеләнүе. Парафинотерапияны кулланырга ярамаган очраклар да бар. Аллергия, шикәр диабеты. Па-бам! Дуслар, Алсу Илназ Қадыров янына келе жетті. Шеші бетінданың осты өлі біткен дедің сен, Илназ, емін? Мен бекінің ұйанған. Шеші ұзын, дуслар, ихтибар етігі шеші, мінен мұнна? Ұзын болса да, мінен бұнсын даны қазір тегі соламға құшап қалған. Шаңа көре кесе біз болғанды. Кесіп қарайын да, Илназ? Бисмиллах, рахман, рахым. Я потом Карина. Дуслар, қорықтыңыз ма? Қорықмағыз дейін қаржын. Бұл үшіне өз үшінің ұстасы Илназ Қадыров башқарашақ. Рахимет, Илназ. Алсы, қорықма. Ләкен сенің нәрсе үшілесі өзіне, біз де әйтіңіз, ярай ма? Күзгіден сенің толысынша бұрабыз, қан Илназ өз үшін башлай. Әлі әгіл шулайынды ол. Аңа бірәр қатын қызыны кіртіп ұтыртсаң, еме? Аның креслысына, деп әйтек. Ол үшер сағат, дүртер сағат бойы да бойы. Мен білесің мұнарсы тәғдім етем. Әйдә қазір аның әлігі бұялға шешін қаплық та, еме? Хәм профессионал визажист Ләйсен яныны алып барып ұтырты. Оланы бізі тұрсын. Аңа саң енді біз шешін юып, укладка ясарбыз. Шулай бі, дослар? Ләйсен, сәлем! Сәлем! Күттің мі бізіне? Әйе, дұрт сағат бойы күттің. Зарығы күттің мі бізіне? Ләйсен, сеңа мені бұл шапычқы біріншікті қымашу етмес мекен? Йоқ, қаймашаламын. Нормалі, біз қазір макияжы башлай алабыз, әйме? Біз бүгін күндізгі макияж тұрында сілешір біз, ғымуми акцентларына қойып кетер біз. Бізнің беті бізні бірінші тапта біз дымландырабыз. Аны мақсус кремнар білен, яки базылар білен. Икінші тапқа келгенде біз жиңілші тональный кремнар қолланыр біз. Бетке сафлық кетеру үшін біз алсу тістегі инніклер хәм хайлайтер қолланырмыз. Матур деп кіне бізені бүйірге тілесі кәк күнделік мейкап сірлеріне сізіне Ләйсен түшіндіріп. Тон кремін салып бітіргеш, біз бетке әзгіне коррекция ясайбыз. Бет сиегінің асқы үлішіне табиғи шәуля беребіз. Бет сиегінің үскі үлішіне бұрын үшіне әзгіне хайлайтер қолланамыз. Иринлеріне визуаль көпірту үшін шулайық ирин қырыларына хайлайтер қолланамыз. Бет тісіне табиғи сафлық күрту үшін ал тістегі инні қаламыз. Алсуның қашлары табиғи формада,
дұрыс, матур формада, шуңа күрә біз аны әзгіні ұшларына ғына тен күртәбіз, хәм ғымуми гел білен тарап шығабыз. Біздің шешлеріміз бұялды, демек біздің шешлерімізге түс кірді. Шоңа көре біз аны мақсус бұялған шешлер үшін қоралған шампунь білен юабыз. Бір қойшанда қойнар су білен юмағыз. Қойнар су білен юған ұшырақта шеш түсігіз бік тез юылып түшешек. Біздің қазір шампуньнан соң осының шеш қабықлары ашылды. Оларды бізге йобырға, әмді шешлеріні шымартырға керек. Шоңа көре, мен алсуға, міне, юмырқа мұсы деген маскы сүрттем. Ол шешлеріні йолтыратып, юмшартып жіберешек. Масканың составында силикон деген компонент артық көп бұларға тиіш түгіл. Шынки ол шешлерге сүрткен шырақта, ол өзінің үлпесін ясы, хәм башқа вақытта шешлеріні тәрбиелегенде шушы силикон үлпесі туқлықлы мәттелеріні, туқлықлы компонентларыны шешлер түзілішіне үткермей. Әпсін, түпсін, алсу өзгерді. Ну ничек? Непривычно. Алсу, ничек? Алсу қаршындағы күзгіні ашып жібергеш, аның езінде бір елі шақ қату, қорқу, хәм көргеніне ұшанып бітмеуде шағылыш тапты. Күзлері зұрайды, ол қатты татар тілінде ұнытып жіберді. Не надо түсі панет. Аңларға керек. Айе, аңларға керек. Аңларға керек. Біз бүгін тулысынша Алсуны өзгерттік. Оның өзгерішін қазір көре алырбыз. Демек, бірінші образ. Алсу! Мені ұшы, дұслар. Мені ұшы. Ол шынды язғы, ол шынды еш. Қам ол шынды мінәдігі ел еккен. Әлі мінәдігі Франциядан қойтып түшкен көк сәлем. Деп ұлай шешілерінің бай шығарып қойсан, Алсу. Апа! Алсуны тіген күрдегенде тапшыруға келгенде нендей екендігі неме тіген ішіліп арыған, көстіпләрі шешіні біткен. Бұ образда енді көрәбіз, ішіннан да Алсу бізнің ешәріп кетті. Күңілі шатланды, әмді шындай нәфисленді. Алсу бұ образыны сіз әр күн сақлағыз. Өзігізіні тіген ұялшан, ғына қыз туташ көбік тұтмасағыз еді. Әйе, Алсуына бұл әдіп жүрмегіз, еме? Еркен, әйе. Сіз жиңіл, сіз еш, сіз матур, сіз шындай кокетка. Дұслар, Алсу екінші образда. Алсу! Бұл шешті сіп, әнеме сарафаны бігірек келішіп тұра? Әйе, екінші образ бігірек тә көркем. Күлмәңгіз біг заманша, күнделік тұрмышығызда біг тә керекілі фасон. Бұйығызны тағында ұзынырағы етіп көрсәді визуал. Шешті сіп, әнеме бігірек тә тұры келіп тұра. Үшінші кешке образ. Алсу! Тоқташының шығырыске келіп түшті. Алсу келі өзі матур, өзі сүйкімлі, өзі бұлай бірді ұсал түгіл кібік шекілі. Алсу барда келешілі, сен шибер. Сен ектібәрдіңіз мейданың башы юғары көтәрілген. Алсу сен қай мен деп тұрырға тиірсің, біргіне детәл жетмек. Елі? Мені әлігі матур, шешек бәйләмі сенің үшін алсы. Міне бей, міне, қазір тулы образ. Камераға қорап қазір мен деп әйті аласың ма? Әйті алам. Әйделі? Мен! Сізге бек зұл рахметімін әйтесім келе. Шындай проектіні үліштірған үшін, мен башта өзімінің танымадым, өзімінің әлінші елеші алмадым. Қазір енді мен шу айтып өзгердім, мен өзімінің мен деп әйті алам. И яңа тұрмышқа ояғымыны басам деп өйлейм. Құдайының ә
Бүгін сіз тағын бір кішіні өзгертуде қатнаштығыз. Аның ішкі дүниесі, қорқулары ол біздің қоршымызда тулысынша ашылды. Алсуның тышқы қияфетіндегі өзгеріш аны ішкі яқтан нығытып, алға таба елмайып ешерге зор бір адым болсын еді. Алсу еш, шибер, ақыллы. Алла бір сәл оның барысы да алды. Шушурында біз тапшыруны тамамлаймыз. Мен Гүлнәс Сәфәрова, сізнің білен сау болашам.